Арманым, арманым, арманым-ай. Авторы Камал Әлпейісова, оқыған Назерке Еркінбекқызы. Каналыма тіркеліп, лайк басып, пікірлеріңізді қалдыра отырыңыздар. Бұл мен үшін өте маңызды. Қарындас, жұмақтан түстіңіз бе? Қор қызық қандай болады десем, ол біздің университетте оқиды екен ғой. Университет жанындағы ұзынша орындықта емтиханға дайындалып отырған Құралай таныс дауыстан селк ете қалды. Соның даусы ғой мынау. Осыдан 1 жыл бұрын ойда жоқта кез болып, өзіне махаббат деген сұлу сезімнің бар екенін білдіргенін, сөйтіп ілезім-зайым жоқ болып кеткен жігіттің мұның құлағынан кетпей қойған қоңыр үні. Құралай сенер-сенбесін білмей, қанат, қанат деп күбірлеп, дауыс шыққан жаққа жалт қарады. Қанат қасында тағы бір жігіт бар. Осылай қарай келе жатқан көк көйлекті әдеміше қыздың соңынан ере түсіп, күле сөйлеп тұр екен. Құралайдың жүрегі тоқтап қалғандай болды. Қанат! 1 жыл бойы күндіз ойынан, түнде түсіне кетпеген қанаты қол созым жерде тұр. Олар оқуға түскен Құралай мен соңғы курстың студенті Қанат бірінші курстықтарды студент қатарына қабылдауға арналған дәстүрлі кеште танысқан. Алдына келіп, биге шақырған жігіт: қарындас, жұмақтан келдіңіз бе? Қор қызы қандай болады десем, ол біздің университетке оқуға түскен екен ғой дегенді. Басын сәл иіп, сыпайы күлімсіреп тұрған жігітке көз салғанда, денесін тоқ ұрғандай дір ете қалды. Үнді киносының кейіпкеріндей ақ көйлек, ақ шалбар киген жігіттің өзінің құпия бала қиялындағы өмірлік серігім болады деген адамның ойдан құрастырылған бейнесіне соншалық ұқсастығы таң қалдырған. Жігіттің жүзінен көзін айыра алмай қалған қыз, оның ұсынған қолына жүрегі лүпілдей қолын созған өзде байқамай қалды. Бірнеше биді қатар билеп шаршаған соң, Қанат пен Құралай біраз тыныстау үшін университет қасындағы саябаққа шықты. Алматының тып-тынық түні, екі жастың арасына кенеттен бір жарған сезімге куә болып, қара көк торғын шымылдығымен оларды жұрт көзінен көлегейлеп тұрды. Жаңа ғана көпшіліктің арасында жайсаңдап күліп, жарқ-жұрқ етіп билеп жүрген Құралай оңаша шыққан кезде әлденеден үріккендей жан-жағына қарағыштап үнсіз тұрып қалды. Тіпті Қанаттың бетіне тура қарауға да қысылғандай, көзін төмен сала берді. Қандай сұлусың өзің? Қанат төмен қарап үндемей тұрған Құралайдың иегінен көтеріп, ақырын ғана ернен өпті. Қыз қарсылық көрсеткен жоқ. Онысын кет әрі еместігіне жорып, иығынан орай құшақтап, өзіне қарай тартқан жігіт енді батылдау сүйді. Ал Құралай болса, бұрын бастан кешпеген бейбәлім сезімнің жетегімен сыртқа еріп шыққанына әрі ұялып, әрі өзіне деген бір көргеннен ұнап қалған жігітті кеудесінен итерсе, ренжітіп алам ба деп қорқып, іштей өз-өзімен арпалысып тұрған. Қанат бұдан бейхабар, құшағындағы жас арудың неден екендігі белгісіз дір-дір етіп тұрғаны ерекше әсер етті. Ол Құралайдың бұрын мұндайды бастан кешпеген бүкіл болмысымен сезінді. Содан соң ду етіп бойын билеген, қуаныш пен құмарлық араласқан сезімге ие бола алмай, қызды қапсыра құшақтап, тағы да еріне жабысты. Құралай тұншығып, дем ала алмай, жан таласа бұлқынып, жігіттің құшағынан әзер босанды. Сүйісуді де білмейді екен ғой. Жігіттің жүрегін шаттық кернеді. Жас қызды үркітіп алмайын деп, ішке кірейік деді. Құралай үнсіз басын изеді. Би әбден қызған екен. Бағанағыдай емес. Жастар да еліріп алған сияқты. Әр тұстан қиқулаған, шыңғырған дауыстар естіледі. Сондай бір қиқулаған топ есіктен кіре берген бұларға қарай лап қойып, екі қыз Қанатқа екі жағынан асыла кетті. Қолға түстің бе? Қанатик, сен қайда кетіп қалдың? Сен бізді кімге айырбастап кеттің? Бір-біріне сөз бермей, қадала тергеуге алғандарына қарағанда, Қанатпен бұрыннан таныс болулары керек. Жаңа ғана бұған сап салмақты сөйлеп, бұған ежіре үн қатқан Қанат аяқ асты құбылып, олармен бірге даурығып, сендерді ешкімге айырбастамаймын деп, екі қызды кезек сүйген қалпы иірімге түскен жаңқадай қабалақтап, улы-шулы топ ортасына кете барды. Ұзай бара, есіне бірдеңе түскендей артына қайырылып, состиып тұрып қалған Құралайға қолын бұлғады. Хош дегені, не бері кел дегені белгісіз. Құралайға кештің тамашасы таусылып қалғандай көрінді. Қызық, жаңа ғана жан жағындағы адамдардың бәрі сұлу, би кеші сондай көңілді сияқты еді. Енді бәрінің де бояу солғын тартып,
бар қызы Қанатпен бірге кетіп қалғандай болды. Сосын құрбыларына басым ауырып тұр дегенді сылтауратып, асығыс жиналып үйіне кетіп қалды. Келесі күні университетке ертерек келді. Көңілінің түкпірінде Қанатты кездестіріп қалам ба деген үміті бар. Сабақ басталғанша сыртта жүрді. Қанат көрінбеді. Қоңырау соғылғанда амалсыз аудиторияға беттеді. Үзіліс кезінде әр нәрсені сылтауратып сыртқа шығып біраз жүрді. Деканат жаққа да бір-екі рет барып келді. Қанат ұшты күйді жоқ. Кеше биден кейін кеш қайтқан шығар. Сосын ұйықтап қалуы мүмкін ғой. Әлде бірінші пар сабағы жоқ па екен деп бір себептен кейін бір себепті ойлап тауып, оқу корпусының маңында біраз айналшықтап жүрді. Келесі күні де сол ойдың жетелеуімен есіктің алдында біраз торауылдады, бірақ Қанатты кездестіре алмады. Өзінің есіл дертін баурап алған жігіт жайлы, оның атынан басқа ештеңе білмейтінін ойлап, мекен жайын, телефонын сұрап алмағанына қатты өкінді. Ол ма, тіпті толық аты жөнін, қай факультетте оқитынын да білмейді екен. Енді қалай іздеп табады? Бар білетіні, оның да осында оқитыны, мұны да ол алғаш биге шақырған кезде біздің университетке түсіпті дегеніне қарап ұққан. Ендеше іздей беру керек. Осындай ойға бекіген Құралай сабақ басталарының алдында басқа оқу корпустарына барып та жүрді. Жатақханаларында бір шамасын шаралап шықты, бірақ бәрібірде нәтижесіз бос жүріс болды. Осылайша сарылысып іздеумен күндер, айлар өтіп жатты. Алматының сары ала жапырақтары күзі ақ қарлы қысқа ұласты. Ол Қанатты ұмыта алмады. Ұмыту қайда? Уақыт өткен сайын ынтығып сағынуы өрши түсті. Бұлай да болады екен-ау. Бар болғаны бірер сағат бірге болды, биледі. Қоңыр күздің айлы түнінде алғаш рет жігітпен сүйісті. Есіне алса қазір де денесі шымырлап кетеді. Сол кештегі сезімді енді ешқашан бастан кешпейтіндей. Тек Қанат қана сондай күй сыйлары анық. Тек сонымен ғана бақытты болатынына сенеді. Бірақ оны қайдан таппақ? Мекен тұрағы белгісіз, қалай іздемек? Жыл бойы университетті шыр айналып табанынан тозды, бірақ бәрі бос әуре. Енді таба алмайтын шығармын деп кездесуден күдерін үзуге шақ қалған кезде, о құдірет, бүгін алдына шығуын қарасайшы. Қанат. Құралайдың даусы өз ойлағаннан да оқыс шықты. Оқып отырған кітабын тастай салып, таңырқай қарап тұрған жігітке қарай құстай ұшқан қыз ол есін жиям дегенше мойнына асыла кетті. Қанат, сен қайда жоғалып кеттің? Қашан? Кешінен кейін мен сені қаншама іздедім. Телефоныңды, тұратын жеріңді сұрап алмаппын ғой. Қайдан іздерімді білмедім. Енді ешқашан жоғалтпаймын. Құралай бар сөзін қазір айтып қалмаса, Қанат тағы да жоғалып кететіндей. Апыл-ғұпыл сөйлеп жатты. Басын сәл қисата күлімсіреп қарап тұрған Қанат Құралайды енді есіне түсірген сияқты. Көзінде әлде бір от ұшқындап, жас қызды қаусыра құшақтап ұзақ сүйді. Тағы да дем ала алмай тұншығып қалғанымен Құралай бұл жолы бұлқынбады. Жігіттің кеудесіне басын қойып, мен сені қаншама іздедім деп күбірледі. Кешке кездесейік деді Қанат қыздың көзіне көзін қадай сөйлеп. Құралай үнсіз басын изеді. Кешкі 7-де осы жерде күтемін. Қыз тағы да үнсіз басын изеді. Сосын жолдасымен күле сөйлесіп кетіп бара жатқан жігіттің соңынан ұмсына беріп, сенің телефоның бар ма деп батысты үн қатып еді. Қанат, кешкі айтамын, кел деп қолын бұлғады. Құралай енді кешті батыра алсашы. Тіпті үйдегі сағаттар тоқтап қалған шығар деп көршілерінен барып уақытты сұрап келді. Әр көйлегін бір киіп шала бүлінді. Жылға жуық жоғалтып алып, әзер тапқанда енді ғана көз жазып қалам ба деп дегбірсізденген ол, уақыт өткен сайын неше түрлі күдікті ойға бой алдырып, өзінен өзі шошынды. Бәрінен де ауыры, ол неге мені іздемеді деген ой. Онымен қоса қабаттасып, басқа бір қызы болу мүмкін-ау деген бір күдік қылаң бергенде жүрек тұсы шаншып кетті. Бірақ мұның бәрі бір ғана сәттік толқулар болатын. Қанатты кездестіру қуанышынан көңілі тасып төгілген, барлық ақыл ойын тек онымен бір болып тілегі билеген Құралай қазір ешқандай ақылды құлаққа ілер, ешқандай кедергі тоқтар күйде емес еді. Жоқ, бүгін қалай да дұрыстап сөйлесуіміз керек. Менің өзін қаншалықты жақсы көріп қалғанымды білмеген ғой. Әйтпесе ол да мені іздер еді. Мейлі, өткенді қазбалаудан не шығады? Әйтеуір арманым орындалып, кезіктік қой, енді айырмауым керек. Осы кеш өмірімдегі шешуші кеш болмақ деп
ой түйді ол үйінен асығып шығып бара жатып. Қанат бұл ойлағандағыдай жоғалып кеткен жоқ болатын. Университетті сол жыл бітіріп ол шетелге барып магистратура оқитындардың тізіміне іліккен. Әрине, үздік оқығанның арқасында емес, оның бәрін ұйымдастырып жүрген Гүлназ екені белгілі ғой. Гүлназ, Гүлназик, Гуля. Қанаттың суға кетіп бара жатқанда қармайтын талы. Мұны өлердей жақсы көреді. Сондықтан әкесі шетелге жіберем дегенде, Қанат екеумізді бірге жібермесең бармаймын деп табандап отырып алған. Айтқанын істетіп үйренген еркек қыз әке-шешесін бұл жолы да көндірген. Құралайға кездесетін күні Гүлназ екеуі курстастарына жолаяқ жасап, содан кейін 4 жыл оқыған ордаларына келіп, аудиторияларды аралап, студенттік өмірмен қоштасып шықпақ беттер еді. Студенттер залына бірінші курстықтарды студенттер қатарына қабылдау кеші өтіп жатыр екен. Әуестік билеп, Қанат өз тобынан жырылып қалып қойып, есіктен қараған. Қарағанда ай мен күнде аруға көзі түскен. Бұл Құралай болатын. Енді міне, арада 1 жыл өткенде қайта кездесті. Қандай сұлу, қандай нәзік еді өзі. Қалайша есінде сақталмаған. Ақ құба жүзі бал-бұл жайнап, сағынғанын, іздегенін, күткенін айтып таусылар емес. Қазіргі қыздарға мүлде ұқсамайды. Ішіндегісін ақтарып, бар сырын жайып салғанақ әккі есеппен айла шарғыдан хабарсыз жан екендігін байқатқандай. Өзімен қатар адымдап келе жатып, кездескеніміз қандай жақсы болды деп қояды қайта-қайта. Құралайдың шаттыққа толы даусын тыңдап, өзінің ішкі ойымен әлек болып жатқан Қанаттың бойын кенет әлде бір сезім билеп, көңілі әлем тапырық болды. Осындай әдемі, нәзік, таң шығындай мөлдір қыздың өзіне емес, басқа біреуге бұйыратыны, ал өзінің қызмет сатысымен өсу үшін дөй бастықтың солжын қызына үйленіп, өмір бойы соның айтқанына жүріп, айдағанына көнуі керектігі үшін алай-дүлей етті. Әттең. Құралайды жолдасының үйіне ертіп әкелген соң, есіктен кіре салысымен бойжеткенге бас салды. Қыз шошып кетті, ұршынып төр алдына бір-ақ шықты да, «Не болды?» деді, шошына сыбырлап. «Не болушы еді? Мені сағындым, күттім дегенің жоқсың бе?» «Сол рас па жоқ па, тексерен дегенім ғой». «Нені тексересің? Мен өтірік айтқаным жоқ». Құралай қырындап балконға қарай жылжыды. «Жә, қорықпа, сені өтірік айтты деп тұрғаным жоқ». Қызды шошытып алмайын деп Қанат енді алдаусыратуға көшті. «Менің де сағынғаным ғой сені, шыдамай кеткенім. Кел, қасыма отыршы». Құралайды қолынан жетектеп әкеліп қасына отырғызды. Сосын бауырына тартып, маңдайынан өпті. Иығына төгілген шашына бетін көміп, мойнынан, тамағынан сүйді. Мұның жаңағы оқыс қимылынан тіксініп қалған қыз алғашында ырыққа көне қоймаса да, бірте-бірте буын-буыны босап, майда еріп бара жатты. Мұндайды бұрын бастан кешпеген. Жігіттің үздігі айтқан сөздері жүрегін алып ұшыртып, әрбір қимыл бойын шым-шым еткізіп, бұрын соңды сезініп көрмеген рахат күйге бірте-бірте көміліп бара жатты. «Енді ешқашан айырылыспаймыз ба?» деді бұл ретте, көбірлей сөйлеп. Алқына демалған жігіт басын шайқап қояды. Әккі саусақтар денесінің бөгде адам қол тимеген жерлерін аралап, ақ төсін умаждағаны сезімге мас қызды шошытпады. Керісінше, жігіт құшағында оттай балқыған тәні бұған дейін өзіне беймәлім бір жақындықты тіледі. Тап осы сәтте ол өзі үшін өмірдің ең басты мәні де, ең ұлы ләззаты да, ең биік мұраты да сүйген адаммен бір болып болатын. Сондықтан оның қолын қақпады. «Сен мені шын сүйесің бе?» деп сұрады Қанат көзін қадай. Бұрын айтпаған сөзін бірден айта салу қиын екен. Сүйемін деген сөз алқымына тығылып тұрса да, қыз дауыстап айта алмады. Бар болғаны көзін жұмып, басын изеді. «Оны дәлелдей аласың ба? Оны дәлелдеу керек пе?» «Іздегенім, күткенім, шақырғанда келгенім дәлел емес пе?» Бұлай деп іштей ойлады. Дауыстап сұраса, мазақтап күлер, одан да жаманы ашуланып қалар деп жүрексінді. Осы уақытқа дейін шын сүйетінін дәлелдеу керек деп ойламапты. Бірақ бұл да әзірше өзіне беймәлім ересектер өмірінің бір шарты шығар деп топшылады. Сондықтан тағы да басын изеді. Жігіттің күткені осы еді. Аймалап сүйген үдете түскен ол, қыздың әппақ төсіне бетін көміп, беймәлім сезіммен тітіркеніп, шүршиіп шығып тұрған қоңырқай ұшын тілімен қытықтап қойды. Сол-ақ екен, Құралай бойынан лап етіп жүгіріп өткен жалынның екпінімен аспанға ұшып кеткендей болды. Ғажайып, бір толқын лықсып, келіп қайтып, әлде бір тілек бүкіл бойын ұйытып бара жатты.
Тап осы сәтте ол жігіт не істесе де қарсыласа алардай жағдай жоқ еді. Қарсыласқысы да келген жоқ. Өзі сүйген, аңсап күткен қанаты. Сонау бала кезінен жан серігі тап осындай болатынын білгенді еді. Кездесіп, құшақтары енді айқасқанда несіне қарсыласпақ? Бөлмеге алғаш кіргендегі үркектеген әлсіз ғана сақтығы бойын билеген соншама бейтаныс, бірақ соншама ғажайып тілектің астында көміліп қалды. Енді бірер минуттан кейін оның денесі құмарлық оты шарпқан жігіт қалай икемдесе солай масайып, өн бойында тынымсыз жорғалаған әккі саусақтарының билігіне рахаттана берілген байқаған да жоқ. Кенет өн бойын өткір қанжар осып өткендей болды. Жанына батқан сонша жігіттің жалаңаш иығын қыршып тістеп алған. Содан бар салмағымен жаншыған жігітті не аударып тастай алмай, не оның аласұрған қимылын тоқтата алмай амалы құрыған. Бір кезде өзі-ақ тына қалып, ышқына дауыстап гүрс етіп төсектен ауысып түскенде Құралайдың зәре-құты қалмады. Өліп қалған жоқ па? Сұлық жатқан жігітке қарап, бірінші ойлағаны осы болды. Оның ауыр тыныстап жатқанын көріп, көңілі орнықты. Өлмепті. Орнына баяу көтеріліп, терезенің алдына барып үнсіз сыртқа қарап біраз тұрды. Құралай пәктігінің белгісі жайрап жатқан ақжайманы асығыс жинастырып алса да, одан кейін не істерін білмей состиып тұрып қалды. Апыл-ғұпыл бүктеп қолтығына қысты, сосын төсектің шетіне қойды. Еденде жатқан төсек жапқышты үстіне тастады. Бойы дел-сал болып, әлі құрып бара жатқан соң төсектің шетіне тізесін бүкті. Жаңа, қазірде ғана басына кешкен рахат сезімнің барлығы бір сәтте жоқ болып, бұлдыр елесі қана қалғандай. Бүкіл денесін біреу соққылап тастағандай ауырсынып отырса да, ішін жегідей жеп, жанын сыздатып бара жатқан мәселенің басын ашып алмақ оймен екі қолын желкесіне қойып, басын шалқайта терезеден сыртқа қарап тұрған жігітке: "Енді ше? Енді менің өзіңді шексіз сүйетіме сенесің бе?" деп жасқана үн қатты. Қанат бұған таңдана қарады. Құралайдың шынымен жауап күтіп отырғанын түсініп, жүзінде жылт ете қалған күлкіні жасыруға тырысты. Бірақ онысынан түк шықпаған соң, бұған көзін сығырайта қарап үнсіз қалды. Түрінде тоқмейілсу бар. "Неге үндемейсің?" Құралайдың даусы қаттырақ шықты. "Сен өзі шынымен аңқау екенсің ғой. Мен олай деп әншейін сені сынау үшін айта салғанмын. Әйтпесе, сүйгендігін кім бұлай дәлелдейді?" "Қалайша? Менің саған жан тәнімен берілгеніме көзің жеткен жоқ па? Бұдан артық қандай дәлел керек?" "Ту, сен де жоқ нәрседен трагедия жасайды екенсің. Жер бетінде қанша аман қыз жігітпен жатып тұрады. Сеніңше не, соған бола оған үйлену керек пе екен?" "Не? Сонда не, біз үйленбейміз бе?" Жігіт басын шайқады. "Неге? Біз Гуля екеуміз шетелде оқып жүргенімізде үйленіп қойғанбыз. Тойымыз енді болады. Қыздың әкесі үлкен қызметкер. Менің өсуім үшін керек адам. Ал сен, рас, әдемісің, әрі жап-жассың. Ертең-ақ біреуді кездестіресің. Біреуі несі? Сен сияқты сұлу қыз шақырса, бірнешеуі." Оның бұдан кейінгі сөздерін естуге Құралайдың төзімі жетпеді. Құлағы шың-шың етіп кеудесін қысылып, ауа жетпей бара жатқан соң жан ұшыра сыртқа ұмтылды. "Алдады! Алдандым! Масқара болдым! Масқара!" Көңіл түкпірінде Қанат артынан қуып жетер, қалжыңдап айттым деп кешірім сұрар деген әлсіз үміт те бар еді. Олай болған күнде қатыгез қалжыңнан да кешірмек еді. Бірақ артынан қуып келе жатқан ешкім болған жоқ. Сатымен төмен жүгіріп түсіп келе жатып, бір-екі жерде шалынсып құлап қала жаздады. Бұл не деген бітпейтін баспалдақ еді. Қабырғалары шалт қадымына куә болған мына үйден құтылғанша асығып, аяқ сатының әр жеріне бір тиіп, төмен қарай безектеп ұшып келеді. Ештеңе ойлай алмады. Бар болғаны санасында "Ұят-ай, өлім-ай, масқара болдым ғой" деген ой тоқтап қалған пластинкаша қайталана берді. Енді қалай өмір сүрмек? Анасына не бетін айтпақ? Не істеу керек? Не істеу керек? Аяғы сатының әр тепе-шегіне бір тиіп, төмен қарай құлдилап жүгіріп келе жатып, жан таласа ой салыстырғанымен мына масқарадан, арына жағылған қара күйеден арылудың амалын таба алмады. Бір сәт қысылғандығы, әлде бір зәбір көргендегі әдетімен анасының бауырына барып тығылғысы келген. Бетін анасының көкірегіне басып, балаша ағыл-тегіл жылайтыны, анасы мұны жас сәби тербетіп, көз жасын алақанымен сүртіп отырып, "Құлыншағым, ботақаным" деп жұбататын есіне түсті.
ол әбден жылап маху басылғансын не болды деп сұрайтын. Не болды десе не демек сонда? Әлпештеп өсіргенде көрем дегені осы ме еді? Жерге қараттым-ау, жерге қараттым-ау. Жоқ, анасына көрінуге де жол жоқ еді. Көзге шыққан сүйелдей болмай мүлде құруы керек. Миы солқ-солқ етіп құруы керек деп тұрғандай. Қарсы кездескен адамдарды қаға-маға далаға атып шыққанын шақырайған күн көзін қақыратып алғашқыда түк көрмей қалды. Көзін қалқалап, әлгіндегі екпінін игере алмай теңселіп сәл іркілді. Содан соң төтелеп машиналар ағылып жатқан көшеге қарай жүгірді. Ең соңғысы есінде қалған жай асфальт, жол мен оқыс тез жерге машина, доңғалаған үйкелісіне шар етіп шыққан дыбыс, әлдекімнің шошына шыңғырып жібергені. Одан әрі дүние шыр көбелек айналып, қара түнекке батып бара жатты. Есін ауруханада жиды. Дәл осы кезде көрші палатадағылар телевизор көріп отыр ма екен, әлде радиодан концертті беріліп жатты ма? Аурухананы Гүлмира Ақүрпекованың гитарамен қосылған әдемі үні тербеп тұр еді. Мынау бейтақ әлемде тек екеуміз, жүрегіміз де айналып ғарыштан мың. Мүмкін Құралайдың санасында әсер етіп, еш жиғызғанда өзі сүйіп тыңдайтын осы ән болар. Сөздерін ажырата алмаса да, әуенін анық естіді. Кірпігіне мың батпан жүк ілініп тұрғандай, көзін әзер ашып, жан-жағына көз қиығын тастады. Қасында анасы отыр екен. Мама. Қызының даусы естілмесе де, ерінің қимылына қарап, өзін шақырып жатқан түсінген Рахима ана шалт қимылдап үстіне төнді. Құлыным, есіңді жидың ба? Тәуба, мың тәубе. Енді бәрі де жақсы болады, құлыншағым. Ертең-ақ жазылып кетесің. Тәубе, мың тәубе. Туыстарың, достарың бәрі осында. Сенің сауығып кетуіңді тілеп жатыр. Курстастарың келіп қан тапсырды. Құлағы күңгірлеп, анасының бір сөзін естісе, бір сөзін естімеді. Не жақсы болады сонда? Бұл ауырып қалып еді. Мұнда неге жатыр? Көрші палатада айтылып жатқан ән енді анық естілді. Тәттілігін сезіндім бұл өмірдің. Әр күніме тоймадым құнығыпта. Енді есіне түсті қанат. Алдамшы, мұның ақ сезімін қорлаған. Адалдыққа деген сенім таптаған алаяқ. Алдап қолға түсірген айлакер. Енді қалай өмір сүрмек? Алаққанына салып өсірген анасының бетіне қалай қарамақ? Берген тәрбесін аттап кетті ғой. Кеудесін өксік қысты. Жұмулы көзінің қиығынан мөлдір тамшы сырғып, тырс-тырс етіп жастығына тамды. Жыламашы құлыншағым, деді анасы, алақанымен бетін сүртіп жатып. Шаршап қаласың, көрде тұр, бәрі де жақсы болады. Дәрігерлер операция сәтті өтті деді. Кінәлі адам жазасын тартады. Машинаның рөлі қолдарына тисе, құдайын ұмытып кетеді ғой кейбіреулері. Кешірім сұрап қанша келді, кешпедім. Сені мынандай күйге түсірген оңбағанды қалай кешпекпін, сазайын тартсын. Анасының сөздерін енді ап-анық естіді. Қалайша кешпейді. Оның ешқандай жазығы жоқ қой. Бұл өзі өлгісі келіп, жолдың ортасына жүгіріп шыққан жоқ па? Әттең, сол жерде неге өліп қалмады екен? Көз алдына тағы да қанаттың мысқылдай көріп тұрған бейнесі елестеп, денесі түршігіп кетті. Тәңірісін де табынған адамы алдаған соң, енді мына өмірде жақсы қалды дегенге қалай сенер? Енді бұл. Мама, деді әлсіз үнмен. Әу құлыным, айта ғой. Ол кісіні шақыртыңызшы. Қай кісіні? Мені. Басқан дей алмады. Авария жасаған. Оны қайтесің? Жүрегіңді бекерге ауыртып. Ол өзі де осында жүр. Қан берейін бе, дәрі келейін бе деп әбден ығыр. Бетін көргім келмейді оңбағанның. Келсінші, мама. Авария жасаған тоқтар есіктен жасқана кірді. Қанша жалынса да, бір игіліктен неше күн бойы бір ауыз сөзге келмеген Рахима оны жаратпаған бұл жолда жасырмай ала көзмен ата қарады. Өзін кінәлі сезінгендіктен де тоқтар көз тайтарласып, қарауға дәті шыдамай, жүзін төсекте жатқан Құралайға бұрып әкетті. Қандай әдемі еді өзі, қасы көзі қиылып, мөлдіреп қарап жатыр. Анасына қарағанда мұның ашуы жоқ сияқты, әйтеуір көзінде ашу байқалмайды. Жақындауға бата алмай тұрған бұған ұзақ қарап, саусағын ұшын қимылдатты. Жақында деп
жатқанын ұғып тағы бір-екі адым алға жылжыды. Бағаналы бері бұдан көзін ала алмай қадалып жатқан қыздың жанары бірте-бірте жасаурап бара жатты. Рахмет сізге. Тоқтар қатесіздім бе деп жан-жағына алақтай қарады. Сосын басынан аяғына дейін ақ дәкемен таңылған қызға аяушылықпен қарап батылсыздау тіл қатты. Қалқам, кешір. Палатаға қабаттаса кірген дәрігер мен медбикені таң қалдырып, Құралай тағы да сол сөздерін қайталады. Рахмет сізге. Тоқтар енді шынымен састы. Біресе қыздың анасына, біресе дәрігерлер мен медбикеге жалтақтап қарап, ақталғандай болып. Машинамды бұрып үлгере алмадым деп күмілжіді. Сіз кінәлі емессіз. Бұдан кейін дем жетпей тынысы тарыла бастады. Оның қасында көз жасын төгіп отырған анасына қарай ұмсынып бірдеңе айтпақшы болған байқаған Тоқтар шынымен жаны ашып, сөйлемей жата тұршы қалқам, шаршап қалдың ғой деді даусы дірілдеп. Тап осы кезде Құралайға өлердей сүйген жігіт емес, соның масқарасынан құтқарған мына бейтаныс адам әлде қайда жақын көрініп кетті. Мама деп анасын қайта шақырды ол. Мама, бұл кісі кінәлі емес, мен өзім өлгім келіп машинаның астына түстім. Бұл кісіні соттатпаңыз, мама, өтінемін. Палатадағы дәрігерлер, медбике бәрі тым-тырыс тына қалды. Бәрі аңтарылып Рахимаға қарады. Тоқтар жылап жіберді. Қалқам, рахмет, тек сауығып кетші. Құралай оның сөздерін естіген де жоқ. Терең бір күрсіне дем алды да үзіліп жүре берді. Аңырай жылап қыздың үстіне құлаған Рахиманың даусының арасынан гитарамен қосылып айтқан ән еміс-еміс естіліп жатты. Арманым-ай, арманым-ай, ардағым боп неге қалмадың ай. Назарларыңызға рахмет.